Армысыздар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізуші Жұлдыз Мейірханова. Бүгін біздің студиямызда қонақта қалалық тұрғын үй қатынастары бөлімі ПИК және кондоминиум нысандарымен жұмыс жасау секторының меңгерушісі Ақнұр Тауыржанқызы Қарзбаева келіп отыр. Қош келіпсіз. Ақнұр Тауыржанқызы, енді қазір бәрімізге белгілі, елімізде тұрғын үй қатынастары туралы заңына үлкен өзгерістер еніп жатыр. Соған байланысты алда пәтер иелері кооперативімен кондоминиум нысандардың жұмысына өзгерістер еніп жатыр. Осы өзгерістер туралы халыққа түсіндіре кетсеңіз. Иә, қазіргі таңда осы 26 желтоқсанда осы біздің жаңағы жарияланған заң болатын. Осы Қазақстан Республикасының тұрғын үй қатынастар заңына бірқатар өзгерістер енгізілді. Бұл заң осы 7 қаңтарда күшіне енді. Қазіргі заң аясында біздер осы жұмысын жүргіземіз және түсіндіру жұмыстарын біз өзіміз жоспарлап отыр. Енді айтатын кететін болсақ, бұл заң аясында бұрын біздерде 4 басқару нысандары болды. Ол тұрғындар өздері таңдайды. Ал қазіргі заңнама аясында бізде 2 басқару нысаны көрсетілген. Ол яғни мүлікті меншік иелер бірлестігі деп аталады. Ал екінші ол көппәтерлі тұрғындардың жай серіктестігі деп аталады. Осы 2 басқару нысаны көзделген. Сонда пәтер иелері кооперативімен кондоминиум жойылды деп айта аламыз ба? Орнына қандай бірлестік құрылады? Енді бұл заң аясында әлі 3 жылдың ішінде осы қазіргі осы пәтерлі кооперативтері осы кондоминиум нысандарын басқаруға байланысты жұмыстар 2022 жылдың 1 шілдесіне дейін заң жүзінде қарастырылған. Осы 3 жыл ішінде олар өз жұмысын уже бітіріп аяқтауы тиіс. Енді қазір таңда біздер енді осы заңнама аясында заңнан жаңағы нормативті құқықтық актілер шығады ғой, соны күтіп отырмыз қазір министерстводан. Осы актілер қолымызға түскеннен бастап біз уже өзіміз жұмысымыз жүргізіп уведомление таратамыз барлық басқару органдарына. Себебі олар жаңа жиналыс өткізіп халыққа жеткізуі тиіс қазіргі заңнамадағы осы өзгешеліктерді. Сол себепті олар өзінің мүліктік меншік иелерін құруды немесе жай серіктестік құруды қарастыру қажет. Сонда бұны кім құра алады, кім бола алады сонда жаңағы мүліктік меншік иелері бірлестігі болып? Мүліктік меншік иелері бірлестігі деп отырғанымыз осы мына кондоминиум нысандары бар ғой, бізде көппәтерлі тұрғын үйдің тұрғындары өздерінің осы меншік иелері ғана құрайды. Ода 2 адамнан көп адам болу керек. Заңмен солай қарастырылған. Олар өздерінің тұрғындар жалпы жиналысын өткізіп, сол жиналыста осы неге осы лауазымға осы бір жауапты тұлға ретінде қарайтын азаматтарды өздері таңдайды сол жиналыста. И сол таңдалған адамдар осы меншік иелері болу керек. Бір және олар өз тарапынан барып жаңағы банктерге бар есеп шотын ашады. Ол бізде жаңағы заңда қарастырылған ағымдағы шоты болады және жинақ шоты болады. Және де заңнамада тағы да қарастырған өзінің міндеттемелері бар. Сол міндеттемелерді ол кісілер жаңа жүзеге асырады. Сонда бірлестіктің басшысы бірнеше үйді ала алмайды да? Жоқ, ала алмайды. Аха, бірлестіктің басшысы ол бір үйді сол үйдің меншігесі болу керек, сол үйді басқарады. Және сол үйдің жаңа ортақ мүлкін сақталуын қамтамасыз етеді. Ол яғни мүлікті меншігелер бірлестігі деп отырғанымыз ол заңды тұлға. Олар заңда қарастырылған жаңағы налог төлейді, және сонымен қатар жаңағы өз қызметінде бұрынғыда олар жаңа электрик, сантехник деген қызметшілер болды, қазіргі таңда ондай қызметшілер болмайды. Олар жаңағы келісімшарт арқылы сервистік компаниялармен келісімшартқа отыру арқылы жүзеге асырады. Бұл жерден де байқау өткізу деген мәселелер қиындатпайды шығарсыздар? Жоқ, оны тұрғындар өздері шешеді жалпы жиналыста. Түсінікті болды. Енді жалпы барлық мәселе қаражатқа келіп тіреледі ғой. Бұл жиналған қаражат қандай банктің есеп шоттарында салуға болады, тариф қандай болады? Негізі екінші деңгейлі банктерді деп отыр. Енді қазіргі заңнамада осы норматив құқықтық актілерде біз әлі күтіп отырмыз. Себебі айтуы бойынша қазір бізге берген жобаға байланысты жинақ құрылыс банкісі арқылы жүзеге асырылады ма, оны біз қазір осы бір ай шамасында бұл жүзеге асырылады. Қолымызға құқықтық актілер түседі, сосын біз нақты айта аламыз сол кезде. Ал енді қазіргі таңда біздер осы ең төменгі тарифті белгілейтін боламыз. Сонымен қатар жаңа жинақ шотына тариф уже белгіленді. Ол яғни осы бір айлық есеп көрсеткіштің 0,005 еселенген мөлшерінде
ақша түсіп отырады. Ол қазіргі осы есеп әлі көрсеткім есептесе, ол 13 теңгеге жоқ болып табылады. Бұл күрделі жөндеуге жұмсалатын ақша. Ол бір шаршы метрге 13 теңгені құрап отыр бүгінгі таңға, 2020 жылға. Қазір енді бәрімізге жасырын емес қой, төлемейтін адамдар болады шотты. Әлде де мысаға меншік бірлестігіне де төлемеген жағдайда қандай да бір нақты жазалар, қолдану мәселесі қаралды ма? Негізі осы біздің заңнама тұрғын үй қатынастар туралы заңда белгіленген, егер тұрғын үй пәтер иесі 3 айдан астам ақша төленбесе, ол кезде жаңағы басқарушы орган, ол мысалы пәтерлі кооперативінің басшысы қазір сотқа жүгінбей нотариустерге барып, нотариалдық жазба шығарып, оны осы жаңағы сот аясындағы судоисполнительдер жүзеге асырады. Қазір таңда бұл жаңағы өте жеңіл жүйе болып табылады. Қазір барлық пәтерлі кооперативтері осы жүйемен жұмыс жасап жатыр. Бұрын сотқа жүгінеді, 2-3 ай күтетін еді, ал қазір қаланың нотариусына барып осылай жұмыс жүргізуге болады. А сіздерге түскен сот орындаушылардан бір істер бар ма мысалға? Мына үйде көп төленбеген деген сияқты мәселелер? Жоқ, сот орындаушылардан ондай мәлімет жоқ. Сот орындаушылар олар өз жұмысын тиісті деңгейде орындап отыр. Түсінікті. Енді қазір бізде әзірге құрылмаған шығар жаңағы бірлестіктер, ал негізінен мемлекеттік тіркеу қалай жүргізіледі? Мемлекеттік тіркеу әділет департаменті жүзеге асыратын болады. Енді олар да өз тарапынан жаңағы нұсқамалар күтіп отыр. Енді ең бірінші біз айтатынымыз, осы жаңағы бірлестік болып құрылған өздерінің жаңағы хаттамасы болу керек, және де олар өзі жарғы жасайды, қандай жаңа функциялар, қызметтер атқаратындығы туралы. Сонымен қатар енді олар осы біздің жаңа салық басқармасынан жаңа бейін деп айтады ғой, сондай осы жаңа салық төлейтін жаңағы өзінің номерін, квитанциясын осы әділет басқармасына тапсыру арқылы ол жүзеге асырылатын болады. Ал нақты жұмысқа кірісу жаз айында басталады ғой? Иә, нақты жұмысқа кірісу, иә, біз сәуір айына жоспарлап отырдық. Осы бір ай шамасында бұл мәселелердің бәрі толықтай шешіледі. Ал бірден өзгерістерді қабылдау жайлап-жайлап өте ме, 3 жылда әлде бірден басталып кете ме? Жоқ, жайлап-жайлап басталады. Себебі бұл жаңа көбінесе тұрғындардың өз шешімі ғой. Біз тұрғындарға бүкіл түсіндіру жұмыстан жүргіземіз, бұл тиімді екенін. Бұрынғы кезде мысалы пәтер иелерінің кооперативтері, мысалы болады 50 үй бізде бар құрамында, 40 үй, 30 үйлері бар, мысалы олардың бәрі бір шотқа салынатын ақшасы. Сол себептен оларда жаңағы білмейді, өздерінің қаражаты тиісті өзінің үйіне жұмсалып жатыр ма. Ал егер мысалы мүлікті меншігелер бірлестен құратын болса, олардың өзі екінші деңгейде өзінің есеп шоты болады. Барлығы шот арқылы жаңа көрініп отырады. Сонымен қатар осы заңнамада тағы да көрсетіп отыр, үй кеңесі болады деп. Ол жерде осы пәтер меншік иесінің 3 адамынан тұрады. Ол кісілерге осы жаңағы меншік иесінің бірлестігінің төрағасы ай сайын жиналған қаражат бойынша банктен выпискасын алып, ай сайын есеп беріп отырады. Сол кезде тұрғындар өзінің ақшасын қайда жұмсалып жатыр, қалай жұмсалып отқанын бәрін есеп шоттың жаңағы выпискасынан бәрін көріп отырады. Ал бұл жұмысты жеке кәсіпкерлер атқара ала ма? Жеке кәсіпкерлігі ашылған кәсіпкерлер? Иә, егер жаңа айтып отқандай, енді бұл заңнамада қарастырды, мысалы пәтер иелер бірлестігін құрдық. Ол барады да, енді ол штатында өзіне жоқ жаңа қызметкерлер. Ол келісімшартқа мысалы тұрғындарға бір 3-4 жаңа компанияны жаңағы көрсетеді, мынандай жұмыстар атқарады екен, қызметі осылай деп, ол өздерінің жаңағы қызметтерінің жаңағы жариялайды мысалы. Соған байланысты ақшасын да айтады мысалы, олар мысалы 100 мың ба, 200 мың ба деген. Тұрғында жалпы жиналыста өзі шешеді. Ол жеке кәсіпкер, мүмкін оның өзінің жаңа базасы бар мысалы, штаты бар, өзінің құралдары бар. Сол сияқты, иә, ол мысалы тоулары болуы мүмкін. Ол сервистік компаниялармен договорласып, сол сервистік компаниялар жүзеге асыратын болады қазіргі таңда. Рахмет сұхбатыңызға, жақсы сұхбат болды. Енді тұрғындарға қандай да бір хабарландыруларыңыз болса, сіздің мекемеге жолықса да болады дейді. Иә, біздер осы аталмыш заңнама аясында жұмысты осы сәуір айына белгілеп отырып, сонымен қатар тағы да біз осы қазіргі таңда инстаграм желілері бар, жаңағы акиматтың парақшалары бар, сонымен қатар осы біздің жаңағы телеарналардың арқылы біз өзіміздің жаңа түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Әлі де хабарландыру болады. Нақты біз
жана қолдарыңызға нақты-нақты методичкілер берілеміз. Вот жанаға әр қадамды жана жазып, белгілеп, чтоб жаңа халыққа жаңа басқару органдарына түсінікті болу үшін. Егер қажет жағдай болған жағдайда біздерге жаңа арыз келіп жатса, алдын ала вот жиналыс өткіземіз деп, біз өз тарапымызда мамандарды бөлеміз. Сол жиналысқа барып, заңнама аясында біз түсіндірме жұмыстар жүргізуге әрдайым дайынбыз. Мекенжайларыңыз? Мекенжайымыз біздің Алтынсарина көшесі 2, 24-ші А кабинет. Рахмет сұхбатыңызға. Құрметті көрермендер, осымен бізге берілген эфирлік уақыт аяқталды. Студияда болған қонақты тағы бір ескерте кетейін. Қалалық тұрғын үй қатынастары бөлімі ПИК және кондоминиум нысандарымен жұмыс жасау секторының меңгерушісі Ақнұр Тауыржанқызы Қазбаева болды. Сұхбатты жүргізген Жұлдыз Мерханова. Сау болыңыздар. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.